де, әріптестерім де жұмысымызды жақсы көреміз. Біз өзімізді әрдайым жетілдіріп, мінсіз жұмыс істеуге тырысамыз. Себебі аспан тіпті кішкентай қателіктерді кешірмейді. Біз жолаушыларымызға қауіпсіз әрі жайлы ұшуларды қамтамасыз етуге ұмтыламыз. Эйр Астананы таңдағаныңызға алғыс білдіреміз. Оқушы кезімнен бортсерік болуды армандаушы едім. Арманым үшін басқа қалаға көшіп, шет тілдерін меңгеріп, өз мақсатыма қол жеткізу үшін барынша талпындым. Өз ісіңде ең үздік болу үшін тырысу керек. My passion for traveling lead me to aviation. Now I fly. I see the world and meet new people. I really love my job. It's magical. Бұл ерекше мамандық. Қиын және көп жауапкершілікті талап етеді. Сонымен қатар бұл қызықты және еліктірер мамандық. Жолаушылар өздерін қауіпсіз сезіну үшін мен білімімді күнделікті жетілдіремін. To bring a cup of coffee or glass of water, to fix a pillow, blankets seems easy. To give first aid, to ensure safety, to protect and save passengers in emergency situation, we can also do this. Interesting job, isn't it? Я говорю салемет сізбе, сауадикрам, кохайкан миквам сук, талот гандынтан, вавенсен у алисхут. Знание языков позволяет передать пассажирам тепло родного очага и уют – это важно для меня. Ma petite fille voudrait être hôtesse comme moi. Je lui apprends à être attentive et polie. Ce sont des qualités fondamentales dans notre métier.